Тараздағы сақалды құрлыстың бірінен оқушының мәйті табылды. Жергілікті полиция департаментінің мәліметінше жасөспірім жоғары қабаттан секіріп кеткен. Жергілікті жұртшылық қайғылы оқиға болған ғимаратта осымен бір емес, бірнеше рет өз-өзіне қол жұмсау фактісі тіркелді деп үрейленіп отыр. Ал оқушына мұндай әрекетке не итермелегені әзірге белгісіз. Құзырлы органдар заң аясында тергеп тексеру жұмыстарын бастап кетті. Жасөспірімнің Қаратай Тұрысов көшесінде орналасқан құрылыс аяқталмаған ғимараттан секіргені анықталды. Осы дерекке қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша, яғни кәмелетке толмаған адамның өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізу бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Сот медициналық сараптамалар тағайындалды. Қазақстан Республикасы Қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес өзге де мән-жайлар жария етуге жатпайды.